Мына карантин көп нәрсенің қадіріне жетуіме септігін тигізді. Кейде күнделікті күйбең тіршілікте ту қашан демалыс болады деп күбірлеуші едім. Ал қазір мектебінің ерекше тіршілігін, оның қабырғасындағы балаларымен әріптестерімді кәдімгідей сағыным десем артық айтқаным емес. Аллах бір сәтте әрбір нәрсенің өз уақытымен екенін, қолымызда барды қадір тұтуымыз қажеттігін түсіндіргендей. Бұл кенеттен келген үй қамаққа мұғалім мамандығының иесі, былайша айтсам, мектеп өмірінің сорпасында қайнап жүрген, өмірінің бірнеше уақытын мектеп тынысына арнаған жандар үшін өте қиын соғып жатқанын жүрегім түсінеді. Бір сәтке мектептегі болашағыма көз жүгірттім де, сәл кідіріңкілеп ойымды жинадым. Мен осындай мектеп өмірінен еш себепсіз үзіліп қалуға өзімнің дайын еместігімді, менің жүрегім өзге мамандықты еш қабылдай алмайтынын тағы да түсінгендеймін. Танысымның мектебімсіз, балаларымсыз тарылғанын соншалық мына дүниеге зияр емеспін. Біздің мектепті сағынбау еш мүмкін емес. Бірнеше жылдық кішігірім тәжірибемде мектебім нағыз өмірде адаспауға, кез келген тосын қиындыққа төтеп беруге, кез келген жанның тілін табуға, кез келген өнер мен істі 10 жыл істеп жүргендей, тура өзіңнің ісіңдей жылдам үйреніп алуға, ең бастысы бала жанының саясы болуға үйретті. Әлі де үйретіп жатырғанына тағы да күмәнсіз көзім жетті. Алла мені мамандық таңдаудан қателестірмегенін ішімнен түсініп, шүкіршілігімді сансыз қайталаудамын. Қайта оралуымды тағатсыздана күтемін. Аялы алақанымның аясындағы аяулы мектебім.